Достар, қазір күшті бір тренд жасайтын боламыз. Тренд емес негізі. Мына Аханың ойыншығы болған, іші бос, қандай бүйтіп слайм сияқты. И ол жыртылып қалды. Тесігі бар да, сол тесігінен қазір біз су толтырамыз. Көреміз, қанша жерге дейін су толатынын көрейік. Қай жерге дейін толып жарылады екен. Дайынсыздар ма? Кеттік. Мына жерін байладық. Көрейік енді. Бірінші рет жасап жатырмық мынандай фокус-мокусты. Ойбай, мына жер жыртылайын деп жатқан көріпсің. Не? Эй! Ойбай! Эй, шау, шау! Қараңдар, достар. Әне дыркасы, міне дыркасы. Осы жерден екен ғой кеткен. Қараңыздар, достар. Аха. Бетіме былш етіп жарылған ба? А! Мына жер қалдыра берсем болады екен. Мына дыркасын жауып тұр, міне мына жерінен су кетіп жатыр екен. Ух ты. Дайте. Жарыла ма екен бұл? Интересно. Ванныйда балаларға сумен ойнауға күшті екен, иә? Қазір, достар, мен максимально қай жерге дейін баратынын көрейік бірге. Жатқым келеді. Жоқ, әлі жарылмайтын сияқты. Ой, қорқынышты. Кеттік ары қарай. Әлі ары қарай жасауға болады. Кеттік ары қарай. Жібердім тағы да су. Достар, төртінші рет жіберіп жатырмын. Неше литр су кетіп жатыр деп ойлайсыңдар? Жіберейін ба, достар? Міне, запомните, осындай болып тұр. Уже диванға толайын деп жатыр. Кетті. Әне. Кішкентай маймыл қандай үлкен болып кетті. Қараңдар, қандай үлкен болып кетті уже. Мә, мынау, походу, әлі өсетін сияқты. О, күшті, бірақ қолмен ұстаған кезде приятно екен. Эй, можно? О, көтеріңке. Жібердім. Бұл қандай рет? Бесінші рет. О, жоқ, алтыншы ғой, жетінші. Достар, мен өте қатты қорқамын, поэтому мен лучше қарамаймын. Ахан қорықпайды екен, қараңыздаршы Ахан. Қалай қорықпайсың, Ахан? Мен білмеймін. Мен вообще қорқамын, шарик, даже кішкентай шариктерден қорқамын. Шу! Бүткіл ванныйды алып кетті ғой, достар. Қараңыздар, достар. Бүткіл ванныйды алып кетті. Қалайша Мына мынандай? қалды ғой. Қаншама суым кетіп жатыр, құрсын. Так что лайк басып кетіңіздер, достар. Лайк басып, бізге тіркеліңіздер. Жақын арадан көп дубайский шоколадтарға распаковка жасайтын боламыз. Алло, достар, естеріне түсіріңдер, қандай болды, қандай болып жатыр. Оған дейін көрдіңіздер ғой, қолымдағы кішкентай сияқты болды, иә? Қазір енді кәдімгі үлкен. Ахан, а прикинь, да, сен ванныйға түсіп осылай ойнасаң, күшті да? Давай. Неге болмайды? Әдемі, енді пол болмаймын бетінде бір. Ахан, үстіне секіресің ба? Я. Шок контент жасап жүрген ба? Ей, оны айтамыз. А. Давай. Ванныйдың бәрін толтырған ба? Достар, мен мына жерде тығылып тұрмын. Ой, мен уже телефоннан қорқамын. Ақан, істемеші олай, пожалуйста, мен келмеймін а то жерге. Так, достар, мен келе жатырмын. Мен өте қорқақ адаммын. Ақан! Мына Тұра тұр, Ақан, мен істеп көрейінші соны. Мына уже жарылатын сәтке келді, мінекей, құлағы уже кішірейіп, құлағы, беті вообще көрінбей қалды. Мына жарылуы мүмкін, достар. Как страшно! Ақан, дай, мен қоспаймын. Мен даже вообще не хочу, короче. Вау. Ақан бетіне былш етті. Ужас, как вы не боитесь? Батара. Ой, блин. Мен телефон болмады. Бұл микроб. Микроб қақса, иә, достар? О, какой он большой! Достар, естеріңізге түсіріңіздерші, мынандай еді ғой, кішкентай бір қол сияқты еді ғой. Енді мінекей, Ақанмен бөлшті боя. Ой, қорқыныштысың-ай. Фу. Ақан қазір доиграешь. Мен көрдім видеода, бұл мынандай болды, бірде мынандай. Ал, достар, мына қараңыздар, қандай үлкен. Ақан, қойш, болды, қорқынышты ғой, қалай қорықпайсың? Мынау реально жарылмайды. Ертеңге дейін бүйтіп өсіп кетті. Почти ваннамен, размері ваннамен бірдей болайын деп жатыр, иә. Комментарий жазып кетіңіздер. Осындай, егер де сіздерге эксперименттер ұнаса, лайк және комментарий жазамыз, достар. Егер де көп лайк болса, келесі эксперимент вообще күшті болады. Мен сюда шомылдым. Ма, ужас. Кел, кел. Тоқтатыңдар, мен комментировать етіп жіберейін. Кәне. Достар, Ақан, тоқтат. Достар, қараңыздар. Ай, Ақан, қойшы. Пожалуйста. Достар, қараңыздар, мінекей, уже қаншама орын, қолдары астында қалып қойды. Қолдары астында қалып қойды. Анау шапкасы, мынау көздері болу керек ау. Уже беті жоқ. Мына жарылады. Мынау көзде, мынау көздері. Мына кәдімгідей жарылады. Мына жер, видите? Ой, все, достар, мен кеттім. Ақанға қалдырамын бұл экспериментті. Ақанға поддержка беріңіздер. Мне реально страшно, я боюсь. Бір, екі, үш. Қайшымен жарайды, бүйтіп үстінен ұрып. А, қараңдар, сзади мынау. Қайда, қайда қашасың? Сзади пластик, сзади пластик. Сзади пластик. Сзади пластик. Басыңдар осы сендер. Бүйтіп алса. О. А, ты қорқақ. Кім? Жарылайын деп отыр, Ақан. Мен көріп тұрмасам да, достар, уже қорқып бардым. Жарылады екен. Ай-яй-яй. Бассейн! Достар! Ақан, ты чё? Достар! Давай, бери. Достар, қараңыздаршы, қандай жыртылып қалды, қараңыздар. Үлкен үлкен болып, мінекей, өзінің мәресіне жетіп, мына ортасынан жыртылды ғой. Бер, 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 бер. Видео түсірілді ма бәрі? Не істеп жатыр? Енді мынау не енді, достар? Мұны қалай түсінуге болады? Аяндырмады. Жаным, жан. Достар, егер де сіздерге осындай видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, бізге тіркелуге ұмытпаңыздар.